Тамыздың алғашқы жексенбісінде темір жолшылар да көлік қызметкерлері күнін атап өтеді. Ел экономикасының күре тамырын айналған шойын жол тәуелсіздіктің 30 жылдығында әлемдік көлік жүйесінің ажырамас бөлігіне айналды. Қазіргі уақытта темір жол желісі арқылы жалпы жүктің 80% тасымалданады, сонымен қатар жолаушылардың 60% көліктің осы түрін таңдайды екен. Заман талабына сай болу үшін ұлттық компанияда қандай шаруалар қолға алынған туралы тілшіміз баяндасын. Тәуелсіздік жылдары елімізде 2,5 мың шақырым темір жол салынды. Оның алғашқы 187 шақырымы Ақсу мен Дегелең станцияларын қосты. Бүгінде Қазақстан темір жолы әлемдік көлік жүйесінің бір бөлігі саналады. Жемісті келісім нәтижесінде Түркменстан, Иран, Парсы шығанағы елдеріне тікелей тасымал жүзеге асырылады. Сөйтіп соңғы 10 жылда транзитті контейнер тасымалы 4 есе артты. Жыл сайын миллиондаған тонна жүк тасымалданады. Осы уақыт аралығында компания халық шаруашылығына қажетті дүниелермен барынша қамтамасыз етуге тырысты. Егер біздің аумағы үлкен мемлекетте жоғары тариф белгіленген болса, экономиканың көтерілуі қиынға соққан болар еді. 10 жылда 1100-ден астам жаңа вагон пайдалануға берілді. Ұлттық тасымалдаушы алдағы 8 жылда тағы 500 жолаушылар вагонын сатып алмақ. Мемлекет отандық темір жол машина жасау саласын дамытуға көмек көрсетіп отыр. Бұрын Қазақстанда темір бетон шпалдарынан басқа бірде-бір қосалқы бөлшек құрал саймандар шығарылмайтын. Қазір бізде заманауи тепловоз шығаратын зауыт, француз компаниялармен бірлесіп шығаратын электровоз зауыты бар. Екі бастұза дөңгіліктер, бұрандылар жасайтын тұтас кластер орналасқан. Яғни бұл үлкен номенклатуралық өнім. Самұрық Қазынаның портфельдік компаниясында цифрлы Қазақстан бағдарламасының аясында бірнеше жоба іске асырылмақ. Әлбетте, темір жолшылардың әл-ауқатын жақсартып, кәсіби деңгейін көтеруге де барынша жағдай жасалған. Мерей Мұратханқызы, Жандос Битабаров, Хабар 24.